Армысыздар, ардақты көрермен. Балапан арнасында Балатайым бағдарламасы. Бүгінгі біздің тақырып стилі ерекше, яғни сәнқой балалар туралы болмақ. Біз тікелей эфирдеміз. Тақырыпқа орай ой қосам десеңіздер, хабарласыңыздар. Сұрақ сауалдарыңыз болса, жолдаңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-77, 95-55-88. Астана қаласының коды 8-71-72. Тақырыпты талқылауға келген меймандармен таныс болыңыздар. Мәдениеттанушы Ақылбай Құлымшин мырза, блогер-журналист Арай Әлімхан, психолог Камила Әспізі. Қош келдіңіздер. Тақырып түсінікті, мәселе маңызды, әдеттегідей. Бірінші сұрақ, Арай ханым, сізге қойғым келіп отыр. Енді сіз осы тақырыпта, сән тақырыбында көп жазып жүрген блогерлердің бірісіз. Енді айтыңызшы, ана ретінде, блогер ретінде ойыңызды оқып жүрміз, жазып жүрсіз. Ана ретінде балаңыздың киіміне өзіңіз қаншалықты мән бересіз? Енді мен балам ұл бала болған соң қатты көңіл бөліп, ой, мына киім, ана киімге қатты үлесу керек деген ой жоқ менде. Ең бастысы үстіндегі киімі таза, өзіне үлесінді, әр ситуацияға орай киінгені дұрыс меніңше. Бірақ кейде сиомкаға баратын кезде, бір жерге баратын кезде әдемі киіндіруге тырысамын. Шашын сән деп? Енді сондай жерлерге баратын кезде парадный түр жасаймыз, әртіс сияқтық әдемі қып киіндіріп шығаруға тырысамын. Жалпы өмірде өйтіп мен баланың өз үстіне қарап. Басқа уақыттарда солған жанағы, яғни әртіс сияқты киіндіріп бір күн апардыңыз. Ол елдің бәрінің назарына әбден шомылды, қанықты ол бала. Екінші күні соған үйреніп қалған бала. Жоқ, әдетте күнде сондай шашылмен, сондай киіммен жүргісі келмейді. Жоқ, ондай үйреніп қалған жоқ. Өзі де білет, мама маған жаңа кроссовка, ескі кроссовка құртылған кезде, кішкентай болған кезде аламыз ғой дейді. Я дейм. Әшінен алып бере-бере білмейм. Киімді қайдан алып бересіз? Қымбат орталықтардан ба, сауда орталықтардан ба? Қатты қымбат сауда орталық емес, біз жай базардан да алуымыз мүмкін. Егер мүмкіндік болып жатса, бір жақсы жерге барып қалсақ, сол жерде ұнаса, сол жерден де алуы мүмкін. Мен балама мынау ұнап қалды, балам саған ұнап тұрса барып алып берейін деп соңға ақшама ешқашан апермеймін. Егер баланың үстінде көйлек әдебі, жаңағы киім таптаза болса, не істейсің басқасын деймін де, өткізе беремін. Ол да соған сыйлай. Ақылбай мырза, сіз есіңізге түсіріп көріңізші, балалық шағыңыздың сәнді киімдері қандай еді? Мен енді осы сән мәселесіне келген кезде балалық шақта сән туралы ойлауға ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Енді тіпті деген сән деген не нәрсе екенін де білген жоқпыз. Жалпы біздер теледидардан, жалпы өзіміздің ортамызда айналамызға қарап өмір сүргеннің өзінде де біздерді бір қызықтыратын бір ерекше үлгілер болған жоқ. Тіпті сән туралы ойланған жоқпыз. Біздер үстімізге не киім, қандай киім шақ келеді. Әсіресе ағаларымыздан қалған, киімдері шақ, әке шешеміздің бір қуанышты сөздері есімде әлі. О, міне саған құйып қойғандай болыпты. Дәл саған шап-шақ екен, әлі жап-жаңа міні құрамаған киіп ала қойды. Арай баласын ертіп барады екен базарға, дүкендерге. Сіздер әке шешелеріңізге еріп баратын дедіңіздер жаңағы өзіңіз айтқан. Сіздер енді сыртымыздан, біздің уақытымызды, мен енді сол уақытқа дәл сол ең аяқ жағына соны үлгердім деп ойлаймын. Біздер менің үстімде кішкентай балаға арналған купайка деген киімді білетін шығарсыздар. Сонда купайка болды. Купайка киіп жүрдім. Мектепте керзі етік кигенім есімде. Енді мектептің бірінші сыныбында. Екінші сыныбына келген әзде уже ботинка кидім мен. Есімім сол. Ал маған дейінгі ағаларымыз, олар енді екі бастан ол киім мәселесіне келгенде сол. Есіме түсіп отыр Ақылбайға. Мына сол кездегі ата-аналарымыз жасымызды 4-те, 5-те, 6-да біліп тұрса да, әдей 7-8-дегі жасты балаларын киімін алып беретін. Өйткені келесі жылда, келесі жылда кейсін деген. Өсе келе кие жетарсың, өсе әзір саған. Жеңізің кәстеммен мектепке барып, балағын іштен қайырып беріп. Сондай кездер болды. Енді бұл менімше мәдениеттану тұрғысынан қарайтын болсақ, әр уақыттың өзінің туғызып тұрған, қалыптасып тұрған жағдайына байланысты. Біздің кешегі көшпелі заманның өзінде, көшпелі мәдениетте, табиғи жағдайларға байланысты балдарын киіндірген. Үстеріне жаңағыдай сол я тоңып қалмау үшін, я ыстыққа, жаңа күнге мықты шалынбау үшін. Сондай-сондай мысалға киімдер киген, бірақ жерде сән мәселесі ол жоқ.
Албай мырза, жақсы. Енді балалық шақты еске алдық. Тек қана мереке кезінде болса керек. Дұрыс. Балалық шақты еске алдық. Барға қанағат қылдық. Енді өзіңіз қазір бала тәрбиелеп өсіріп отырған ата-анасыз. Балаларыңыздың киіміне енді сіз қандай көңіл бөлдіңіз? Қалай қадағаладыңыз? Енді мен бұл жерде басты қадағалаушы мен емес, отбасында. Басты қадағалайтын киім мәселесіне келгенде ол біз үйдегі жеңгелеріміз. Ол кісі міндетті түрде бала не сұрайды, соған байланысты киіндіруге тырысады. Себебі ол кісінің менің ойымша қатарында жүрген, өзінің сыныптастарына, өзінің құрбы-құрдастарының киіп жүргеніне лайықтап киіндіруге тырысады. Себебі бала өзін олардың ортасында оғаш сезінбесін деген оймен болса. Көштен қалмасын деген. Көштен қалмасын деген, сондай оймен. Жалпен, сіздің өзіңіз? Ал өзім жеке. Иә, сіздің пікіріңіз. Көп деген жағдайларда мен тоқтату. Тежеп отырасыз? Иә, тежеп отырамын. Себебі деген, ай енді мынау мықты қымбат нәрсе емес па? Иә, болмаса қымбат болса да тап сол соны алмай-ақ мына шап баяғы өзімнің сана сезімде қалыптасып қалған шапшақ күйінде тұрған нәрсе бар ғой, киюге болады ғой әлі. Соны киіп жүре берсе әзір деген ойларды ортаға салатын. Бірақ көбінесе әрине жеңгеңіз сол балдардың жаңағы ортаға байланысты киіндіруге тырысады. Әрине әрбірден кейін мен әрине барша неткенменен жаңағыдай тоқтау жасағанмен де мен де жеңгеміз мықты болып тұр ғой. Жоқ, жеңгемізге енді баламыз екеуі бір жақ болып тұрғасын енді. Жалғыз қалып қойып тұрсыз ғой. Енді мынау талғам деген дүниеге де байланысты шығар. Жаңа бізде талғам мен таңдау тең түспеді. Барға шүкір қылдық. Енді қазіргі балалардың талғамы кеңей түсті, тереңдей түсті дейміз бе, қалыптасты дейміз бе ерте. Бұны қалай түсіндіресіз? Енді талғам, бұл талғамның өзі жалпы мына сән әлемінде белгілі бір тақырыпты көздейді. Біреудің үстіндегі киімін көретін болсаңыз, ол еркіндікті көрсетіп тұрады, баланың еркіндігін. Ал біреудің үстінде ол белгілі бір сол ортаға, белгілі бір ортаға, мүмкін жаңадай белгілі бір дәрежеде өнер ортасына байланысты болса керек баланы, соған байланысты киіндіруі мүмкін, сахнаға байланысты. Не болмаса, жалпы сән әлеміне бейімдеп баланы киіндіру мүмкін. Жақсы. Бұл ол күнделікті тіршіліктегі киімге. Ақылбай мырза, рахмет. Сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр. Өйткені біз тікелей эфирдеміз. Көрермендер көп күтірген жоқ, хабарласты. Армысыз, сізді тыңдап тұрмыз, тікелей эфирдесіз. Алло. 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 Иә, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қазіргі мезгілде адамдарға қандай тіпті киім жарасады, соны айтсаңыздаршы. Естілді ме сұрақ? Тағы да қайталаңызшы. Қазіргі мезгілде адамдарға қандай тіпті киім жарасады екенін айтсаңыздаршы. Балаларға қандай тіпті киім жарасатынын түсін сұрап тұр ғой. Қазіргі мезгілде. Жалпы меніңше балаға жаңа сезонда мынандай түс жарасады деген ол дұрыс емес. Ең бастысы балаға қарай емес, өте қатты қоңыр емес, тек ашық түсті өзіне жарасымды. Жалпы психологияда балалар сары түсті ұнату керек, үстелдегідей сары түсті ұнату керек. Өйткені сары түс бұл өмірге деген көзқарастың жақсылығы, күн сияқты. Бала солай күн сияқты өзін сәулесін шашып тұрады. Сонда қызыл, жасыл, көк, сары, неше түрлі сондай түстерді қолдана білу керек. Оны бізде сары түс, сары уайымның түсі деп жатады ғой. Негізінде бір түсті үнемі пайдалану ол да адам психологиясына кері әсер береді. Себебі түстердің өзін күніне тіпті сіз киген киіміңіздің түсі үш түстіпен үйлесіп тұру керек. Неге? Себебі әсіресе мына агрессияға басым, мына ашуға тез бой алдыратын балаларда қызыл түсті көбірек мүмкіндігінше азайту керек. Ал енді мынау уайымға салынатын адамдарда айтамыз ғой, көк түс, көгілдір түстерді көп пайдаланбау керек. Тіпті осы түстердің өзі мына баланың, бала тұрған үлкен адамдардың денсаулығына, психологиясына, көңіл күйіне, ағзасына әсер ететін басымдықтар өте көп. Біз осыған мән бермей жатамыз. Жаңа сән үлгісі деп отырмыз ғой. Сән үлгісі дегеніміз ол адамдардың келсін, келмесін, жараса да жараспайды сән үлгісін қууы. Ол шапағөлік деп айтамыз. Яғни ол дүкендерде қандай соңғы үлгіде киімдер болады, соны алмайынша оның көңілі толмайды. Ол адамдардың өзінің сенім,
оның сенімділігі төмен адамдар, өзінің бағасы төмен адамдар, сол киім арқылы сән үлгісін киіп отырып, өзіне айналадағы адамдар назарын аударту мақсатына келеді. Ал енді кейбір ата-аналардың біз айтып отырмыз ғой, жаңа жағдайы келеді, келмейді. Міндетті түрде ол қымбат болмау керек ол киім. Сонда сән қуатын адамдар, жаңа сіз айтып отырсыз ғой, бір кілтипан бар, кемшілік бар деп. Оларды өзін төмен санайтын адамдар ма? Сенімділігі, мысалы, төмен адамдар. Әлсіз адамдар. Сен назарын аудару мақсатында сол жаңа сән үлгісіне сәнді киімді киіп отырып, назарын өзіне аудартып отыр. Арай ханым, сіз не айтасыз? Өзін көрсетті деген сөз қой. Ерекше киінетін адамдар өзін өзі басқа жұртқа көрсеткісі келетін адамдар. Яғни басқа қабілет жоқ. Басқа талант жоқ, қабілет жоқ. Ешқандай интеллект жоқ. Сондықтан әйтеуір бір әдемі киім киіп алып, жұрттың назарына көре аударады. Ортаның көзі болғысы келеді ғой. Енді қазір жасыра алмайтын, жасыруға болмайтын бір ақиқат бар. Адамды қазір үстінде киіміне қарап қарсы алатын уақытқа келдік. Үлкендер былай тұрсын, қазір балалар талғаммен анау брендтерді, киімдердің түр-түрлерін талғап, таңдап айтқан кезде аузыңызды ашып отырып қаласыз. Қалқамамызда ол біздің балалардың арасында да бұл қалыптасқан міндет қазір. Біздің менталитетте ол орын алған, бірақ Европада бұл ондай киімге аса мән бермейді. Ең бастысы сіздің киіміңіз өзіңізге жарасымды болу керек, және киетін киімнің өз ортасы болу керек. Мысалы, сіз сән қызылды жасылды, мысалы, сән үлгісіндегі киімді демалуға спорт киімдеріне кимейсіз ғой. Тынығатын кезде сіз табиғат аясына шыққанда спорттық еркін киімдерді кию керек. Ал енді арнайы мысалы концерттік бағдарлама болсын, өзінің бір мәдениеті болады. Оның орнына киіп баратын адамның өзінің бір киім үлгілері болады. Кешкі көйлек деп айтамыз, кешкі киімдер деп айтамыз. Ал енді қонаққа барған кезде сіздің өзіңіздің киіміңіз өз жарасымды болу керек. Ал енді соңғы сән үлгісі екен деп. Енді балалар бір-бірінің арасында, өздерінің арасында киімдеріне қарап бір-бірімен араласады екен. Бұл енді осы әлеуметтік теңсіздікті, әлеуметтік жүктеуді тудырмай ма бұл балалардың арасында? Ол әбден тудырады. Бұған кішкентай кезінен бастап ата-ана балаға, мысалы, қымбат киім емес, мысалы, ол отбасының экономикалық жаңа жағдайына ол кері әсерін беруі мүмкін. Ол керісінде сол қаржысын жинақтай отырып, баланың демалуына, тынығуына, дамуына, мысалы, үлес қосатындай жаңа. Мен сізге қазір бір мысал келтірейін. Жеке мектептерде, жеке мектептерге баратын балалар, бұл мектептерде миллионнан астам болуы мүмкін, оның оқу төлемі. Өзінің кроссовкаларының бағасын айтып отырады. Мен өзім оны естідім. Сен кроссовкаң қанша тұрады? Дольче Габбана ма? А, менің қанша? Деп бағасын айтып отырады. Менікі $400 тұрады деп. $400 деген ол қанша ақша ғой. Ол деген Дольче Габбана ол бала қайдан білген ол? Бала оны біледі. Өйткені оның отбасындағы тәрбие. Отбасындағы тәрбие сөз әңгіме солай. Мен сізге мына түсіндірейін. Мен мысалы өзімнің баламды жеке балабақшаға апарамын. Менде де тура сондай өзімді алдымда тура сондай жағдай болды. Мен балама да сондай қымбат костюм әперейін ба, әлде бәрі киіп жүрген костюм әперейін ба деген ой болды. Қымбат костюм әперсем, ертең балам 2 жылдан кейін мынаны кимеймін деп менсінбеуі мүмкін. 10 жылдан кейін маған әперген машинаң осы ма деп айтуы мүмкін. Ары ойланып, бері ойланып, балаға материалды құндылықтың берудің қажеті жоқ. Балаға ең бастысы оны өзімен бірге шетелге апар, демалдырып көрсет, ел көрсет, жер көрсет. Балаға сен хоккейге бар ол ақшаға деп айтып түсіндіру керек. Түсінікті нәрселерді түсіндіре білу керек балаға. Көп бала оны түсінбейді ғой. Оның бәрін беретін ата ана. Бұл біздің қолымызда. Осы орайда бір, сіз жақсы бір ойды айтып кеттіңіз, адамның тағы да бір өзінде мазмұн болу керек деген сияқты. Мына мен бірінші сыныпта оқып жүргенде мектепте матростың киімін кигіздім. Содан енді матростың киімін кидім, шаруаның бәрі біткен екен деді. Сонда елкі болып жатыр, елкі дейді ғой, шырша, жаңа жыл. Жаңа жылды қарсы алып. Сол кезде аяз ата тұрып, енді осы өзіңнің үстіндегі мына киімді қорға деді. Кәдімгідей қорға деп айтты. Сонда мен түсінбей қалдым, не қорға деп, не айтып тұр деп. Сонда ол қорға деп тұрғаны жаңа қасымына келіп тәрбиеші айтты, бір тақпаға айтып бер, я бір өлең айтып бер деп. Тап сол жерде дайын ешнәрсе бола қойған жоқ. Содан кейін мен есімде ұстадым, ол киім, ол екінші мәселе. Сол бала болсам да сол кездері сондай бір ой келді маған. Егер мен жақсы киінгенмен мен де өлең айта алмасам, ән айта алмасам, я болмаса бір керек нәрсе менде бойымда бір жақсы қасиет болмаса, онда ол үстімде киімнің ешқандай да мәні жоқ қой деп сондай ой түйдім бала болсам да. Енді назарларыңыз экранға аударғым келіп тұр. Балалардың арасында сауалнама жүргізілген. Соны тамашалайық.
Бала бақшылағы ең әдемісі мемін. Сонықтан да мен ең әдемі киімдерді киемін. Соңғы үлгілердегі киімдерді түкендерден сатып алып киінемін. Мен сәннің соңынан қумаймын. Сәннің артынан қуып, ондай қатты сәнді заттарды кие бермеймін. Мен өзіме жарасып, өзіме әдемі көрінетін заттарды киемін. Сән мен киіну де, киінбеу де ол кез келген адамның өзінің таңдауы. Сән үлгісіне қарап, біз де қызығамыз. Оны маған өте қатты ұнайды. Енді балалардың аузымен айтылған дүние әртүрлі. Ала-ғұла пікір. Әртүрлі пікір. Камила ханым, бұл енді жаңғы дүниеге қайтып оралсақ, осы балалардың пікірінде ескере отырсақ, бұл еліктеушілік пе, әлде шынымен психологиялық ауытқуға алып келетін нәрсе ме, әлде енді ауытқып кеткен дүние ме? Көп жағдайда еліктеушілік басым біздің қоғамда. Неге? Себебі егер де сіздің қатарласыңыз бір сәнді үлгі киім киетін болса, сіздің отбасылық жағдайыңыз, қаржыңыз оған келе ме, келмей ме, ата-анасымен санаспайды. Мен осы киімді аламын, маған міндетті түрде алып беру керек деген жаңағы талап қояды. Сол себептен сол кезде балаға ата-ана не дейді? Балаға ата-ана түсіндіріп айту керек. Егер де шын мәнісінде сондай сән үлгісіне байланысты ортасы балаланың жолдастары сондай киім киетін болса, қарапайым жаңағы матадан сол киім сән үлгісінде киімдерді тігіп, қымбат болмаса да кигізуге тырысу керек. Ал енді тіпті қарап отырсаңыз, жаңа бренд киімдер деп айтамыз ғой, оның артына түсіп қуу деген сөз ол адамның біртіндеп ауытқушылығына кеп соқтырады. Тіпті қарап отырсаңыз, мына балалардың өздеріне көп жағдайда ер балаларға қызылды, күлгін түстерді көп кигізіп қояды. Ол да адамның психологиясына кері әсерін беріп жатады. Мүмкіндігінше ер азаматтарға қара көк түстер және қоңыр көгілдір түстерді кигізген дұрыс. Ал қыз балаларға өзінің жас ерекшелігіне байланысты күлгін, қызыл, сары, жасыл көйлектер киген дұрыс. Бұл киімдерді балалар қай уақытта киіп жүр? Қай уақытта? Мектепте бәрі бірыңғай мектепке белгілі мектеп формасын киеді, иә, үлгілі бір форманы киеді. Бұлар қай уақытта бұндай қызыл жасыл үлдемен бүлдеге оранып жүр бұл балалар? Мына тынығу кезінде үйде мысалға алатын болсақ, ата-анамен бірге қыдырады. Сол кезде спорттық киімдердің өзіне өте мән беру керек. Бізде қара қоңыр түстерді жиі қолданады. Неге? Себебі егер балада мына мазасыздық деп айтамыз ғой, мазасыздық, гиперактивті балалар болатын болса, ол олардың мінез құлқына міндетті түрде әсер етеді. Өзі мазасыз адам тревожность деп айтады, сол баланы уайымға, қайғыға салуға ол әсер етуі мүмкін. Сол себептен киімнің түсіне және оның өзінің ыңғайлылығына, жарасымдылығына, үйлесімділігіне өте мән беру керек. Және ортасына сай болу керек. Ортасына сай болу керек. Жаңа айтып отырғаным, жасына сай, ортасына сай, міндетті түрде оған мән берілу керек. А бізде қазір қалай? Егер ол жарассын, жараспасын, тіпті ол баланың мысалы өте агрессияға басым болатын болса, қызыл көйлектерді айғайлатып кигізіп қояды. Егер үндемей жаңағы бір өзінің уайымына салынып отыратын балалар болады ғой, олар үнемі монотонный қоңыр қара түстерді кигізіп қояды. Яғни осы киім үлгісінде де оның түріне, түсіне, сапасына ата-аналар өте жақсы мән беру керек деп ойлаймын. Соны зерттеу керек баласының мінез құлқына байланысты. Арай ханым, соңғы жылдары балалар арасында кімнің сұлу екенін анықтайтын байқаулар да қаптап кетті. Неше түрлі фэшн байқаулар. Балаларға не береді өзі? Шынымен бұл фэшн байқаулар ма? Иә. Жалпы мен мұндай байқауларды даттамаймын да, құптамаймын да. Өйткені даттайын десем, осындай жаңағы неше түрлі сайыстардың ішінен неше түрлі талантты балалар шығады. Олардың потенциальный таланты дейді ғой, таланты ашыла бастайтын, оны көресің, мына бала кішкентайынан әртіс болатын бала екен ғой деп. Ал құптамайтыным сол жерде кейбір ата-аналар шектен шығып кетеді. Мысалы, 6 жасар қыздардың мындай арқасы ашық, жаңағы иығы ашық қыздардан кейін сондай қояды. Әрине, немесе ұл бала болса да оған жабыстырып тұрып шалбар кигізіп қояды, қатты жаңағы беріліп кететін жерлері бар. Бірақ сондай тұстарын әр ата-ана өзі шек қоя білу керек және сол шекарадан өтпеу керек, өйткені ол ертең баланың психологиясына міндетті түрде әсер етеді. Ақылбай мырза, Арай ханым айтып отыр ғой, балалар, ер балалар жабысқан жаңағы шалбар киіп алады, басқаша жаңағы шаш үлгісін жасайды, өзіне жараспай да тұруы мүмкін деп, ата-ана ретінде сіз, азамат ретінде бұған қалай қарайсыз? Енді түрлі бағыттар бар. Осындай бір сәнді киінуді әбден бойына қасиет қылып нетіп алса, бала сіңіріп алса, өмір бойы сол сәннің соңында жүре беруі мүмкін. Ал енді мына қазақта сөз бар, өнерді үйренде жирен дейді.
киініп үйрену керек адам. Киініп, мына қазақта сөз бар, еш нәрсе көрмеген, дым көрмеген екен дейді. Сыртынан қарап тұрсаң. Ал енді ол дым көрмеген екен дегеннің мәнісі, бала еш нәрсені былай өзі соған үйреніп, талпынып, өзінің деген үстіндегі киімін, жүріс-тұрысын, қасиетін еш уақытта қадаламаған, бақыламаған. Міне соның нәтижесінде ол сырт көзге былай белгілі бір орталарда ол адамдар өзінің сол ортада өзінің орын таба алмауы мүмкін. Ал енді көріп жүрсе бала, сол бала кезінен бастап мектеп қабырғасында әрі қарай студенттік өмірде әрдайым әртүрлі үлгілерді көріп жүрсе, ол баланың өзінің киіну стилі қалыптасады. Стилі қалыптасады да ол мына мысалы ер бала болса қыз балдардың аудиториясына тартымды болып көрініп тұрады. Ал қыз бала болса, ер балдардың аудиториясына тартымды болып үйренеді. Бұл өнер, киінудің де өзі. Ал енді жаңағы сіздер шектен шығып кету деген, киім киюдің мәдениетін сіз шатастырып отырған сияқтысыз осы жерде. Сәнді қу деген ол мүлдем басқа бағытта, ал әдемі жарасымды кию жаңағы өзінің жаңағы жасына қарай, жаңағы жылына қарай, деймін, талапқа қарай, заман талабына қарай киіну, ол мүлдем басқа дүние. Ал сән үлгісіне үнемі құрал деген. Кешіріңіздер, біз көрермендерді көп күттірмеуіміз керек. Тікелей эфирден бізге қоңырау шалған көрермен бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Сұрағыңызды қойыңыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ер балаларға қандай киім киген ыңғайлы? Ер балаларға қандай киім киген ыңғайлы дейді. Ер балаларға ең бастысы өзінің ер екенін көрсететін мінез, өзінің мінезіне, өзінің жалпы келбетіне сай келетін киім киген дұрыс. Әр қайсы өз орнына сай болу керек. Мектепке мектеп үлгісіндегі киім, көшеге шыққан кезде өзіңізге ұнайтын киім таңдай біліңіз. Ең бастысы оның бағасы емес, ең бастысы оның сапасы және өзіңізге ұнауғаны қажет. Және де оның түсіне де мән беру керек. Ер азаматтар қып-қызыл қып күлгін мысалы түстерді ер азаматтардың мүмкіндігінше аз қолданғаны дұрыс. Енді тағы да экранға назар аударсаңыздар, мысалы үшін ерекшеленеміз деп ерсі көрініп кетіп жатқан жағдайларда жоқ емес. Бесіктен белі шықпай жатып, боянып, сәннен қалмаймыз деп жартылай жалаңаш жүретін жас өспірімдер де көбейіп кетті. Мәселен, англиялық Джейк атты баланың әлеуметтік желіде 2,5 миллионға жуық жазылушысы бар екен. Ол елге әдемі бояна алатындығымен жаңағындай әртүрлі образ жасау арқылы танымал болған. Бір боянып салған суретін ер баланың боянып бейдәлбетін 60 миллионға жуық адам көретін болған. 10 жастағы, 8 жастағы балалар. Мен жаңа айтқан шектенсіз шығып кету деген осы. Осының барлығын бүкіл әлем көріп отыр. Бұны қазақ та көріп отыр. Қазақ баласы да көріп отыр. Оның астындағы 2,5 миллион жуық адамды, бұл деген аз аудитория емес, баланың психикасына әсер етті деген осы. Бұл жаңағы астындағы мақтау, мадаққа толы сөз, жұрттың назары танымалдылыққа кеп тұр. Ал ертең сіздің балаңыз, сіздің қызыңыз осындай ұлтымызға, жат дүниеге ұрынып кетпейтін бе деп қорықпайсыздар ма? Қорқу керек. Себебі бұл балада уже тәуелділік психологиясы қалыптасқан. Тәуелді болып отыр, және танымалдылықтың тәуелділігі болып отыр. Абыройдың, атақтың тәуелділігіне бала егер душар болатын болса, ол құндылықты жоғалтып алады. Сондықтан бірінші кезекте осы баланың ата-анасы қайда қарап отыр. Яғни оның келешекте осы баланың өміріне қалай қарама-қайшы әсер. Ол мәңгі осындай жаңағы ер назарда болмауы да мүмкін ғой. Ол бір уақытта ол жоғалтып алуы да мүмкін. Сондықтан бұл жерде екі нәрсенің жаңа бағытын, байыбын бұл кісілер жаңа ұстау керек деп ойлаймын. Жалпы баланы тәрбиелейтін үш фактор бар. Бірінші фактор ол ата-ана. Екінші фактор ол қоршаған орта. Үшінші фактор адам өзін өзі тәрбиелеу. Басқаларға қарап, мен бұлай жасауым керек екен ғой дегендей. Бірінші фактордан екінші фактор жайлап өтетіні, мысалы, балам қандай қоршаған ортасында, кім бар қасында, достары кім, қандай мектепке барып жатыр, кіммен араласып жатыр деген, оның бәрі айналып келгенде ата-анаға байланысты. Көп нәрсе негізі ата-анаға байланысты. Отбасы ғой? Иә, отбасыға байланысты. Үйдегі тәрбиеге және әке-шешеміздің қалай киініп жүр дегендей. Соған да байланысты. Мысалы, кейбір қыздарға ата-аналары, сен ұлдарға былай киінбе, сен былай жасама деп айтады да, өздері солай киініп алады. Сосын ата-ананы көреді, көргені істейді әрине. Жақсы, өте жақсы ой айттыңыз. Бізге тағы хабарласқан көрермен бар екен.
саламатсыз ба, сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыздар ма? Алло. Алло, тыңдап тұрмыз, тікелей эфирде сұрағыңызды қойыңыз. Менің 13 жасар балам бар. Өзі мына сәнге байланысты, соңғы үлгіге байланысты жасып жамау киім киген өте қатты жақсы көреді. Ол енді достарының арасында күнделікті өмірде болады ғой, бірақ кейде бір арнайы жерлерге апару үшін оны үлкен дауымен шешіп аламыз. Киіндіріп кәдімгі адамдар құсап киінетін киімдермен апарсақ, ол өзін сондай жайсыз, ыңғайсыз сезінеді, сенімсіз сезінеді. Ол жағдайда не істесе болады? Сұрақ түсінікті ме? Мен бірінші жауап берейін. Жауап беріңіз. Меніңше ата-ана ретінде айтарым, ең бастысы балаңның өзіне өзін деген сенімділігін арттыру керек. Яғни балаңыз өзіне сенімсіз болса, қалай киінсе де ол әрдайым жаңағы өзін бір жайсыз сезінетін болады. Иә. Сондықтан балаңызға сен неге сенімсізсің деп сол екеуіңіз сол тақырыпты басын шалып, сөйлесіп, сенімділігін арттыру үшін спортқа бересіз ба? Егер сабақ үлгісі жағынан нашар болса, сабағын көтересіз ба? Басқа жақтан көрсету керек, оның басқа бір қасиеттерін аша білу керек. Ал киім ол ең соңғы нәрсе, меніңше. Менің ойымша. Жалпы мына ұл балалардың ата-аналарына қатысты, шашын бояуға рұқсат ететін, жаңағы шектен шығуға дейін тіпті кейде рұқсат беріп қоятын ата-аналарға, біз балаларды ғана кінәлаймыз, ата-аналарға не деуге болады? Бұл қандай дәрменсіздік? Бұл енді жаңағы ағамыз айтып өткендей, бұл кезінде жоқшылықтан болған нәрсе, өзі көрмеген, өзіне қолы жетпеген дүниенің баласына басына келіп деген ойда, бірақ біз бұл қандай комплекс? Бұл комплекс қой шын мәнінде. Бірақ артық жасаймын деп, шашын сарыға, жасылға, көкке, қызылға бояп қою, шашты енді. Ақ шашты қарайтуға болар, түсінемін. Мысалы, бірақ басқа түске жеткізу ол өтпелі кезеңде бір жағдаят болады. Тап тақырып қырып тастап жұлдыз салып қою. Еліктеушілік деп айтамыз, соны кішкентай кезінен бастап айтып отырмыз. Жаңа мынау 6 жасқа дейін баланың барлық таным болмысы қалыптасады. Таниды, біледі. Ол келешекте қандай азамат болатындығын ата-ана уже біліп отырады, бақылап отырады. Сондықтан бірінші кезекте мына жапондықтар құндылықты бойына сіңіреді. Құндылық бойына сіңбесе, ұлттық құндылық бойына сіңілмесе, ұлттық құндылық және дағды тағды қалыптастыру керек, өмірге бейімдеу керек. Ол жаңа сән үлгісіне, жаңа киім кигісінің артынан қуып, а бірақ ода сана болмаса, ода білім болмаса, ол баланың ата-ана біріншіден түсіндіріп айтып отыру керек. Ақылбай мырза, мысал үшін соңғы кездері біздің қазақ балаларының арасында кей-поп, кью-поп деген стиль, ағым пайда бола бастады. Солай киіну, еліктеу, сіздің енді осыған азамат ретінде ой ұстанымыңыз, сізде ұстаным қандай? Бұған қалай қарайсыз? Жалпы қоғам адам сияқты дамиды. Әртүрлі салада, әртүрлі жанрлар, әртүрлі жаңа өнердің әртүрлі бағыттары бәрі дамиды. Бұның бәрі мына қазіргі уақытта біздің қоғамымыздың жан жақтан бүкіл әлемнен бәрін сорып атырмыз. Әртүрлі үлгілер. Ол деген әртүрлі киім болсын, тіпті неше түрлі белгілі бір дәрежеде жаңада жетістікке жетісудің үлгілері болсын, бәрінде біздер деген шетелден тартып атымыз. Бұл уақытша мәселе. Біздер осылардың бәрін іштей сіңіреміз, толықтай сіңіріп болғаннан кейін. Бұл уақытша дүние ме? Уақытша дүние. Уақытша дүние. Уақытша дүние келеді, кетеді. Бірақ сосын сол әбден сүзгіден өтіледі, осы мына қоғамда өзіміздің қазақ қоғамы қайсысын қабылдайды, қайсысын қабылдамайды, өзінің арасында эволюция, яғни белгілі бір процесс жүреді де, соның ішінде қазақы, өзіндік қазақылыққа тән, өзіндік бір белгілі бір мәдени пласт қалыптасады, орта қалыптасады. Сол орта, сол ортаға әбден жеткен әзірде қазақы шығармашылық, қазақы музыка, өнер. Орта үшеуімізге бір сұрақ қойым болды, жаңа келіп кетті дүние, уақытша дүние. Мәңгілік мәңгүрттікке әкеп соқтырмай ма? Соқтырады. Із қалдырып кетпей ма? Уақытша деп, уақытша деп біз бейтарап, бұған етек қымызды қымтамай жаппай отырсақ. Жоқ, біз алдын алуымыз керек. Уақытша екен деп, қалай алу керек? Астарына міндетті түрде айтып отырмыз ғой. Жеке әлгі өзінің өмір сүру құқығына қол сұққан болмай ма? Жоқ. Қалай істейсіз? Баланың айтып отырмыз ғой, 6 жасқа дейінгі баланың санасына еркін сөйлесу, балаға өзіне сенім арта отырып, өзінің ақ пен қараның жақсы мен жаманды ажырату ата-ананың ол міндетті. Жақсы, біздің хабарымыз негізі есептелу, уақытымыз мәресіне кеп шықсаңыздар.
Енді ол бәрі де мүмкіндіктерге байланысты, мүмкіндіктердің туына байланысты. Енді қазіргі сол сән қуып жүрген балалардың өздері, олардың ата-аналарының мүмкіндігі, яғни соған жағдай жасап тұр. Егер ондай жағдай болмаған ортада, ол әрине белгілі бір жерде қол жеткен нәрсеге ғана, адам қол жеткен құндылықты ғана өзіне пайдаланады. Түйінсіз. Иә. Әрі қарай біздер осы енді біздің қоғамымыздың, үкіметіміздің, тағы да басқа мәдени ортамыздың шығармашылықпен айналысатын топтардың бәрі де белгілі бір дәрежеде қазақы бір үлгі жасап беру керек. Дұрыс. Осындай өтпелі кезеңде әр ата-ана өзінің баласына дұрыс бағыт-бағдар бере білу керек. Және оның қалай киінуі, жалпы жүрістірісі, этикаға деген көзқарасы, мұның бәрі ата-ананың міндеті. Бәрілік ата-ананың мүмкіндігі жоқ қой. Сән мен сымбат үйлесімді болсын, бірақ сол сананы ұлап кетпесін. Ең бастысы біздің ұлтымыздың тағдырына балта шаппасын. Рахмет. Мен сіздерге хабарға келіп уақыт бөліп, орындалы ой айтқандар үшін рахмет айтам. Сіздердің айтқан кеңестеріңіз бүгінгі жас ұрпаққа өмірлік азық болатындығына кәміл сенемін. Осымен біздің хабарымыз тәмам. Келесі бейсенбіде кездескенше сау саламат болыңыздар.